Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз аллергияның екінші бөлімін талдаймыз. Алдыңғы бірінші бөлімде біз тек қана анафилактикалық түрін ғана талдаған болатынбыз. Ал енді бүгін біз цитотоксинді тип, иммунокомплекс тип, жасушалық типтерін талдап шығатын боламыз. Цитотоксинді тип дегеніміз ол жасушаны улаушы тип деген мағынаны білдіреді. Аллергендер, бұл жерге аллергендер яғни сырттан түспейді. Өзіміздің тіндеріміз аллерген болып есептелінеді. Оларды эндоаллергендер деп атаймыз. Гистосәйкестік кешен бұзылысынан болған аллергендер. Мембрана зақымдалу керек. Бұл яғни бұл аллергия типте мембрана зақымдалуы керек. Өзіміздің мембранамыз, например, арақты іше бересің и асқазан құртылады ғой. Ол асқазан құртылғаннан кейін, зақымдағаннан кейін ол эндоаллергенге жатып кетеді. Ар жақта уже толық түсіндіріп беретін боламын. Каптеннің әсерінен дамиды, яғни біздің ағзамыз түгел белоктан құралғандықтан, яғни белокпен қосылып, бұл жерде каптен не шақырады? Аллергия шақырады. Бұл жерде яғни цитолиз болады. Яғни макрофагтар, басқа иммунитеттер біздің ағзамызда уже цитолиз деп өзін-өзі құртатын болады. Ал енді талдайық. Бұл жерде де уже үш сатыда жүреді: иммунологиялық, патохимиялық, патофизиологиялық сатыда. Иммунологиялық саты бірінші фаза, сенсибилизация фазасы. Бұл жерде уже зақымдалған мембрана, яғни сырттан түспейді. Бұл жерде уже ағзамыздың ішкі тіндеріміз зақымдалған мембрана, уже макрофаг бірден барып сезіп қояды оны. Яғни әр жерімізде әртүрлі макрофаг, қанымызда макрофаг уже ол моноцит болып есептенеді. Әртүрлі, яғни тіндерімізде әртүрлі макрофаг жүреді. Бірақ олардың қызметінің бәрі бірдей. Оның бәрі яғни фагоцитоздау, танып білу қызметін атқарады. Одан кейін ақпаратты ол Т-хелперға жібереді. Т-хелпер лимфоцитке жібереді. Лимфоцит активтенгеннен кейін плазмалық жасушаны активтеп, яғни бұл жерде иммуноглобулин G, иммуноглобулин М ғана бөлінеді. Алдыңғы аллергияның бірінші типінде иммуноглобулин Е бөлінген болатын. Бұл жерде иммуноглобулин G, иммуноглобулин М бөлінеді. Себебі біздің ағзамыз зақымданғанда осы яғни екі иммуноглобулин бөлінеді. Иммуноглобулин G, иммуноглобулин М. Қалған екі типте де осы екеуі бөлінеді. Шатастырмаңыздар. Бірінші типте иммуноглобулин Е ол сырттан түскен аллергендерге, ал ішкі аллергендерге иммуноглобулин G, иммуноглобулин Е. Бұл жерде уже антидене өндіріледі. Антидене өндіріледі да зақымдалған мембранаға барып уже сенсибилизация, уже яғни фиксацияланып алады. Екінші саты жоюшы фазасы деп аталады. Уже екінші рет түскенде ғана аллергияның ерекшелік, екінші рет түскенде ғана уже симптоматика көрініп бастайды. Зақымдалған мембрана бұл жол макрофагқа бармай, бірден уже сразу, яғни уже иммунокомплексы тип, кешірім сұраймын, бұл жерде уже антиденелік комплекс құрылып алады сразу. Міне бағана бірінші типте Ö әріппен өндірілгендер уже не болды ғой, антидене өндіріліп қойды. Одан кейін зақымдалған мембрана екінші рет сезіп қойғанда уже бірден барып жаңағы уже антиген комплексі құрылып алады осылай. И сосын не патохимиялық сатысында антиденелік комплекс құрылғаннан кейін бүткіл медиаторлар бізде активтенеді. Комплементтік жүйе активтенеді. Медиаторлар, ферменттер активтенеді. Макрофаг және гранулоциттердің хематоксисі болады. Алдыңғы бірінші типта бізде гистамин ерекше рөл ойнаса, бұл жерде комплементтік жүйе ерекше рөл ойнайды. Міне, патофизиологиялық сатыда комплементтік жүйе С5, Б, С6, С7, С8, С9 саңылауды түзеп тастайды, саңылау жасайды. И сосын натрий бүкіл суды саңылау арқылы кіргізіп, жасушаны ісіндіріп, осмотикалық гемолиз шақырады. Яғни комплементтік жүйе қайдан активтеніп тұр? Бұл антиденелік комплекс қосылғаннан активтеніп тұр. И сосын міне, уже ол саңылау түзгеннен кейін жаңағы мембранаға барып тұр. Мембранада уже антиденелік комплекс құрылғаннан кейін уже бүткіл жаңағы автоматтың бәрі осыған қарай атылып жатыр деген бір сөзбен айтқанда, яғни бір ғана нысанаға еселеп жатыр. И сосын саңылау түзілді. Натрий ол бүкіл суды алып жүргендіктен ішіне кіреді, бізде осмотикалық гемолиз шақырады. Одан кейін комплементтік жүйе бізде мына жап-жасыл болып тұрған макрофаг, и макрофагты активтеп бергеннен кейін макрофаг оны фагоцитоп жұтып жұлмалап тастайды. Енді қандай патофизиологиялық сатыда қандай аурулар шығады деген сұрақ туындайды. Бұл жерде аутоиммунды процестер кетеді. Например, аутоиммунды энцефалит, аутоиммунды гепатит, аутоиммунды гастрит, миокардит. Например, жаңа бірінші неде мысалда айттым ғой,
например, аракты көп іше беретін науқастарда осы аутоиммундық гастрит болып кетеді. Себебі асқазанды жаңағы этанол зақымдап тастағаннан кейін бізде ол уже мембрана уже несеп тұрады ғой, бетінде болып тұрады. И сосын мембрана астындағы заттар бірден шығып кететін болса, ашылып қалатын болса, уже бірден иммунитет макрофаг тезіп қояды да, уже аутоиммунды процесс басталып кетеді. Сол үшін осы ішкі енді аллергендерде осыны айтамыз. Одан кейін миокардит, Дресслер синдромы, миокардтың қабыну, Дресслер синдромы ол постинфарктный синдром деп аталады. Ал аутоиммунды гемолитикалық анемия, тиреоидит, осындай бізде симптомдар шығады. Одан кейін иммунокомплексті тип. Бұл жерде аллерген енді. Үшінші типі бөлек болады. Жақсылап оқығаныңыздар, мынау өте жиі кездеседі. Аллерген микроб, бұл жерде вирус, бактерия, бета-гемолиздік стрептокок, сарысу, вакцина, дәрілік заттар, бөгде блоктар, аттың сарысуы, осындай аллергендер болады. Уже бұл жерде ең самый мощный мысал ол бізде бета-гемолиздік стрептокок, стафилококк екеуін. Яғни бактериялардың біраз түрі бар, бірақ самый осы көп кездесетіндер осылар. Аллергия реакция қан тамыры ішінде жүреді. Бұл ерекшелік осы қан тамырының ішінде жүреді. Иммунологиялық сатыда, сенсибилизация сатысында уже бізде мына бета-гемолиздік стрептокок, стафилококк түсті, аттың сарысуы, тағы басқа көп аллергендер бар и түседі, қанымызда жүреді. Например, кішкентай кезімізде ангинамен көп ауырдық қой, ангинамен, например, оны шақыратын стафилококктар. И сосын олар ағзамызға неге түседі, қанымызға түседі, көп ауыра бергеннен кейін уже макрофаг, олар қанымызда жүреді ғой, макрофаг сразу сезіп қояды. И Т-хелпер активтенеді. Т-хелпер бұл жерде уже макрофаг Т-хелперге не береді? Что-то не то. Мынаны тексерші деген сияқты. Т-хелпер алады да В лимфоцитті активтейді. В лимфоцит бізде иммуноглобулин G, иммуноглобулин М-ді активтеп береді. Өйткені біздің ағзамыз зақымдалғанда осы екі иммуноглобулин өндіріліп шығады. Одан кейін антидене өндіріледі. Енді екінші жойушы фазаны мен осы жерге сразу қоя салдым. Жойушы фазасында бірден бар осылай, яғни жабысып алады. Екінші рет түскенде уже бір рет ангинамен ауырдық, екінші рет ангинамен ауырғаннан кейін жаңағы бактерияға осындай өсіп жабысып алады жойушы фазасында. Осы антиген-антиденелік комплекс құрылғаннан кейін бәріп қана бізде медиаторлар активтенеді. Осыны есте сақтап алдыңыздар. Енді патохимиялық сатыда. Бізде патохимиялық сатыда комплементтік жүйе, қан ұйытушы факторлар, медиаторлар активтенеді. Енді жаңағы бірінші сатыда ол бізде мес жасушаларына барып бекінген болатын антиген-антиденелік комплекс. Екінші типтік аллергияда бізде ол зақымданған мембрана болса, үшінші типтік иммунокомплекс типті қан, яғни қан тамырының ішіне барып бекінеді. Яғни үлкен қан тамырына емес, майда қан тамырларына. Ол қандай органдарда болады? Бізде ол жүректе, сосын бүйректе, одан кейін буында, яғни майда микроциркуляция көп жерде. И осындай комплементтік жүйе, қан ұйытушы факторлар активтенеді. Қан тамырларының ішіне барып, эндотерициттерге барып жабысып алады, например, бүйректің. И солай қан тамырын зақымдайды. Бұл қан тамыр зақымдалғаннан кейін бізде уже қан ұйытушы факторлар бірден әсер етеді. И қан ұйытушы факторлар әсер еткеннен кейін бізде уже тромб пайда болады, тромбоз пайда болады. Уже қан ұйын бастап жібереді, қабыну басталады бұл жерде. Өйткені қан тамырын естеп тұр бізде, яғни зақымдап тұр. И майда қан тамырларда жүр. Тромб түзілгеннен кейін бізде ишемия болып бастайды. Енді қандай патофизиологиялық сатыда? Енді егер васкулит, сосын бүйректе болса, бұл гломерулонефрит болады. Например, ишемия, одан кейін тромб түзеді, одан ишемия, одан кейін қан айналым нашарлап, бүйректе гломерулонефрит ауруы шығады. Жүректе буында қан айналым нашарлағаннан эндокардит, ревматизм. Уже буында болса, міне ревматоид артрит, жаңағы буындағы микроциркуляцияға барып уже бекініп алса, терде системная красная волчанка. Бұл уже аутоиммунды процесстер. Өзінің тінін өзі зақымдайды, ишемия, некроз дамиды. Бұл бізде иммунокомплексі тип болатын. Міне, бұл ешқай жерге жабыспайды, яғни тек қанымызда жүре береді. Қай жерге жабысса, сол жерге уже не болады? Симптоматикалық көрініс береді. Например, бүйректе болса гломерулонефрит деген сияқты, жүректе болса ол эндокардит, ревматизм. Әр жерде әр түрлі. Осы бізде енді төртінші тип бізде жасушалық тип. Бұл жерде уже аллерген, микроб, туберкулез, бруцеллез, трансплантат. Бұл жерде уже серьезный болып атқандықтан туберкулез, бруцеллез
серьезный бактериялар ғой, серьезный аурулар шақырады, уже ойнайтын аурулар емес. Уже бұл жерде антидене емес, Т лимфоцит хелпермен активтеніп кетеді. Т лимфоцит өйткені самый мощный өлтіруші біздің ағзамызда. Міне, екіншілік контактта уже түсті, например, туберкулез, сразу екіншілік контактта уже антиген плюс Т лимфоцит қосылып алады. И өкпеге, сүйекке ауыстырылған ағзаға Т лимфоциттер лимфокиндерді өндіріп макрофагты активтейді, киллер перфорин жібереді де супрессорларды активтейді. Перфорин арқылы уже сол жаңағы микробтарды, бактерияларды өлтіруге тырысады. Енді ең самый мощный бұл жерде тағы, например, мысалы трансплантант. Бүйрек ауыстырғаннан кейін дәрігерлер 3 күннен кейін күтеді. Жасушалық тип, айттым ғой мен алдыңғы сабақта, 24-48 сағат ішінде активтенеді. Яғни бұл баяу аллергиялық типке жатады. И 3 күн күтеміз, и одан кейін біз иммуносупрессорларды беріп бастаймыз ол науқасқа. Себебі неге? Осы трансплантантты бізде Т лимфоцит сезіп қояды да шығарып жібереді. Ашалай, яғни қанша жерден ашалай 99-да 9% келіп тұрғанмен 100% болмайды ғой никак. И по-любому сезіп қояды осы Т лимфоцит. И сосын бізде ағзамызда шығарып жібереді. Отторжение дейді ғой оны, орысша айтқанда. Осы трансплантантты шығарып тастайды. Бұл бізде уже 4-ші жасушалық типке жатады. Например, тағы да бір мысал, күміс тағып жүреді ғой, например, апалардың сосын құлақтарының арты қышып 3-4 күннен кейін бір мазасызданып кетеді ғой, ол да уже жасушалық типке жатады. Өйткені ол 3-4 күннен кейін уже активтеніп тұр, уже яғни уақытына байланысты осылай біз ажырата аламыз. Назарларыңызға көп рахмет. Менің каналымды қолдап тіркеліп кетіңіздер. Әлі талай бірге белестерді алатын боламыз.